Бәріңізге ассалауму алейкум, қадірлі Керек арнасының тұрақты тыңдармандары. 2 минутта 1000 сауап жинаңыз. Мусаб бин Саад радиаллаху анха өз әкесінің Аллаһ елшісінің салалаху алейкум уәссалам мына сөзін жеткізген. Кімде-кім субханалла деп 100 рет қайталаса, оған 1000 игі іс жазылып, 1000 рет қателігі кешіріледі. Бұл зікірді 100 мәрте айтуға бар жоғы 2 минут кетеді. Бізге жан беріп, шексіз мейіріміне, нығметіне бөлеген Раббымызға дәл қазір 2 минут арнап, субханалла деп қайталап шығайық. Қияметте де бұл кішкене ғана болып көрінген құлшылық үлкен көмегін тигізеді деген үміттеміз. Көпшіліктің көруіне себепші болыңыз. Өзгеге де, өзіңізге де сауап жазыңыз. Ол үшін пікірге субханалла деп жаза кетсеңіз болғаны. Барлықтарыңызға Алланың нұры жаусын.